Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін кезекті үздік бестік айдарын жалғастыратын боламыз. Бауыржан Момышұлы айтқандай, таңдау жасағанда екі нәрседен қателеспеу керек. Ол біріншісі жар таңдау болса, екіншісі ол мамандық таңдау. Себебі екеуі де сенімен бірге өмір бойы болатындар. Қазіргі таңда мамандықтар өте көп. Және олардың қайсысы болашақта немесе қазіргі таңда сұранысқа ие, немесе қай мамандықтардың табысы жоғары, немесе қазіргі таңда 1 миллион теңге алуға болатын, яғни айына 1 миллион теңге алуға болатын мамандықтар бар ма деген сұрақтар қызықтырса, онда осы видеоның соңына дейін болыңыздар. Сәлем, қазіргі таңда мамандықтар өте көп. Я, біз білеміз, ол көбіне әртүрлі салада. Я, ол қайсысы қазіргі таңда сұраныс, қашан, қай мамандықтар болашақта да сұранысқа ие болады, қандай мамандықтардан біз бармағанымыз жөн деген сияқты сұрақтар көп туындайды. Соған сәйкес мен Қазақстанда қазіргі таңда 1 миллион теңге алуға мүмкін болатын мамандықтар үздік 5 мамандықты атап өтпекшімін. Сонымен бірінші мамандығымыз. Бұл бізде мобильдік бағдарламашылар, немесе мобильдік девелопер деп, мобайл девелопер деп айтады. Бұлар кімдер? Және бұлар қандай, бұлар болу үшін, осы мамандықты алу өту үшін оларға қандай критерий немесе қандай талаптар бар? Және олардың қазіргі таңда шын мәндегі айлықтары қанша? Сонымен мобайл девелопер деген кімдер? Өзінің аты айтып тұрғандай мобильдік, яғни қазіргі таңда екінің бірінің қолынан табылатын мобильдік устройстволар, мобильдік телефондар. Бұл осы қазіргі заман талабына сай болғандықтан осыларға арналған түрлі-түрлі приложениялар, қосымшалар әзірленіп шығуда. Бұл күнде өзі осыған сәйкес түрлі стартаптар болсын, түрлі үлкен компаниялар болсын, осы саланы жақсы қамтуға тырысып жүр. Соған сәйкес бұл жерде сұраныс өте жоғары болғандықтан бұл жерде табыс та өте жоғары. 2026 жылы Колеса Group зерттеуі бойынша мобильді қосымшалар бағдарламаушылары бұл ең жоғарғы көрсеткіші айына 3,5 миллион теңге алатындығын көрсетті. А орта шамадағы 550 мың теңгеден екен. Енді біздің мамандығымыз 1 миллион теңге алатындай мобильдік бағдарламаушыларға талаптар қандай? Бұларға келетін болсақ, бұл негізінен көп жағдайда IT мамандықтары оқығандар, 1 және 3 жыл еңбек өтілімі түрлі-түрлі мобильдік проекттерде жұмыс атқарғандар және iOS және Android бір уақытта мүмкін болғанда бір уақытта екеуінде де приложение, екеуіне де қосымша жаза алатындар мамандар сұранысқа өте жоғары. Қазіргі таңда біз білеміз iOS және Android. iOS-қа Swift деп программалау тілі қолданатын болса, ал Android-қа бұл Kotlin программалау тілдері қолданады. Бірақ бұлардың астында, яғни Swift-тің негізгісі бұл Objective-C деп аталады, сол тілде қолданады. Ал Android-тарда бұл Java, Android тілдері. Егер осы екі тілді де бір уақытта меңгерсеңіз, және сіздің түрлі жобаларда болсаңыз, онда сіздің айлығыңыз 1 миллион теңге деп те айтуға болады. Бұл мамандықтар қайда жұмыс істейді дейтін болсаңыздар, егер Headhunter сайтын қарайтын болсаңыздар, ол түрлі-түрлі компанияларда, әсіресе шетелдік компаниялар Қазақстанның филиалында немесе жалпы немесе көршілес Ресей елінде орналасқан компанияларға шақырып жатады. Ал өзімізде де Қазақстанда да бар, бұл біздің IT компанияларымыз қазіргі таңда DAR болсын, EPAM System болсын, жалпы осы Қазақстанның ішіндегі компанияларда да осы айлықты ұсынуға дайын екенін көрсетеміз. Сонымен үздік екіншісіміз бұл бізде толық стек әзірлеушілер. Ағылшынша айтқанда full stack developerлар. Бұлар кімдер? Біз білеміз, сайттар болсын, портал болсын, немесе қазіргі таңда үлкен-үлкен системалар клаудқа өтіп жатқандықтан түрлі сайттар мен порталдарды бұл екі бағытта дамытады. Біріншісі бұл фронт-энд деп аталады, яғни осы сайттардың көрінетін, адамдардың қолданушыларының көрінетін тұсы. Бұл жерде біз білетін мына жерде мына кнопкалар болсын, суреттер болсын, яғни жалпы осы бетте, осы страницалардың әзірлеушілері. Бұл фронт-энд деп аталады, яғни адам көрінетін жақтары. Бұл жерде қолданатын тілдер ең қарапайым HTML, CSS-тен бастап, жоғарысы JavaScript, JavaScript пен байқауға болады. Бұлар барлығы негізінен бетті әзірлеуші. Бірақ осы екінші жағы бар, адамдар көрмейтін, білмейтін жағы, бұл backend деп аталады. Backend деген сөз осы сайттардың сақтайтын жері, осы сайттардың қолданылу жері, осы сайттардың бүкіл процестерінің орындалуы. Себебі біз
қарапайым қолданушы ол біледі тек мына кнопканы басқан кезде мына бет ашылады, мына батырманы басқан кезде мына нәрсе істеледі. Яғни осы секілдіні ғана нәрсені біледі. Немесе оқиды, астыға түседі, жоғарылайды. Немесе мына сурет мына жерде, мына жерде орналасады. Бірақ бұның бәрі негізгі нәрсесі сервер тұсында. Сервер жағында. Сервер деген нәрсеміз бұл осы сайттардың сақталатын жері, осы жерде түрлі операциялардың орындалуы. Оның өзін білетін адамдарды жалпы back end developerlar. Енді өзі атайып тұрғанда full stack, яғни front end пен back end-тің екеуін де біліп жетік меңгерген адамдар 1 миллион теңге ала алатындығын айта аламын. Ал back end-те қолданатын тілдер де бар. Бұлар Python, Ruby, PHP және Java-да қолданады. Java. Және бұдан бөлек біздер деректермен жұмыс істейтін болғандықтан ең қарапайым MySQL және түрлі-түрлі деректердің тілдерінде жетік меңгеру керек. Сонымен үшіншіміз бізде software инженерлер. Жалпы software деген өзі не? Егер компьютер саласында, жалпы IT саласында компьютерлер, жалпы компьютерлер екіге бөлінеді. Бұл hardware және software деп. Hardware деген нәрсеміз бұл қолмен ұстап көре алатын нәрселер. Олар не? Экран болсын, принтер болсын, немесе кнопкалар болсын, жалпы біз қолымызға түртіп ұстап көре алатын нәрселеріміз. Ал software жұмсақ. Бұл деген сөз, бұл біз өзіміз сөзбен қолмен ұстап көре алмайтын нәрселеріміз. Мысалы айтайық. Сіз компьютердің ішінде операциялық жүйелерді сіз қолмен ұстап көре алмайсыз. Хотя бұл, яғни дисктер болуы мүмкін. Я біз диск бұл хард қой, бірақ біз неге ұстап көре алмаймыз? Жоқ, бұл менің айтпағым, бұл компьютердің ішіндегі орнатылған нәрселер. Бұның бәрі софт болып саналады. Енді қарап отырсаңыздар, алдыңғы екі мамандықта ол да софтверлер болып саналады. Мысалы, мобильдік қосымшалар да, немесе веб программистер де, бұлар да софтвер инженер болып саналады, айтуға болады. Бірақ мен не үшін софтвер инженерді бөлек алып шықтым? Себебі бұл софтвер инженерлер мен бұл жерде атап өткім келетін нәрсесі бұл үлкен системалардың жасаушылары. Олар кімдер? Мысалы, қазіргі таңда бізде банктер болсын, немесе үлкен-үлкен система, компания, организациялар болсын, бұлардың бәрінде өзінің ішкі нарығында, ішкі құрылысында бұл өзінің системалары орнатып жатады. Мысалы, қарапайым банкті айтайық. Банкта өзінің ақша айналымдары бар, түрлі салы. Осы жерлерде кәдімгі софт инженерлер өте маман. Бұған тілдерге де білу керек. Мысалы айтайық, егер Java-ны білетін болса, Java Enterprise дейді. Бұл жерде Java-ның да түрлері бар, бірақ Java тілінің ең жоғарғысы Enterprise Edition, яғни Java EE деген білетін болсаңыздар, бұл үлкен системаларға жұмыс істей аласыз. Немесе .net деген бар, бұл да үлкен кәдімгі Microsoft-тың системаларына арналған. Сол сияқты C# бар, немесе жалпы менің айтпағым, бұл софтвер инженерлер белгілі бір тілдің төңірегінде, бірақ сол тілді толық меңгеру арқылы, сол тілді толық жетік меңгеру арқылы бір системаны басынан аяқ құратын адамдар. Бұларда да қазіргі таңда өте сұранысқа, өте жоғары, яғни мен сұранысқа жоғары деп айтып отқаным, бұл сұранысқа жоғары ие мамандықтар 1 миллион теңгені Қазақстанда жүріп ала алатындығы. Я, егер де сізде ағылшын тілін және білсеңіздер, онда сіздер шетел нарығына да шыға алатындығыңыз. Сонымен бізде төртіншіміз, бұл бізде дата аналитиктер, яғни қазіргі таңда бізде қарап отырсаңыздар, немесе дата сайнстер деп айтады, немесе дата аналитиктер, бірақ мен екеуін де бір мамандыққа әзірледім, яғни рейтинг бойынша дата аналитиктер, немесе дата сайнстер. Я, екеуі де істері ұқсас болғанымен, бірақ негізгі мақсаттары осы дата, яғни деректермен жұмыс істеу, деректердің анализ жасау арқылы қандай да бір болжам жасап, өзінің сол саладағы бизнестерді алға ілгері жылжыту. Қарапайым тілмен айтатын болатын болсам, мысалы, дата аналитиктер не істей алады? Айталық, сізде бір магазин бар, сол магазинде сізде бір пәленше адам, күнде пәленше адам келіп сатып алып отырады. Яғни осы адамдардың сатып алуы арқылы, мысалы айтақ, сізде мына жерде осы магазинде қандай нәрсенің заттың қасында, мысалы айтақ, сүттің қасында айранды қойған дұрыс па? Немесе осы секілді майдың қасына нанды қойған дұрыс па? Яғни осы сияқты зерттеулер, немесе қандай продуктілер жоғары сатылады, немесе төмен сатылады, қай кезде бағасын, яғни осы бағалық системалар, осындай секілді майда-майда заттарды, яғни ескеріп, анализ жасап, оларды болжам жасап, осыларды дата аналитиктер істейді. Яғни бұларға негізгінен тіл қолданатын ол Python, одан бөлек R, одан бөлек SQL тілдерінде қолданады. Бұлар да қазіргі нарықта өте Қазақстанда енді келе жатыр, бірақ қазіргі таңда осы актуалды болып саналады.
Bұларды да негізгі мамандықтар IT мамандықтар болып келеді, бірақ көп жағдайда бұл саланы жетік меңгеретін адамдар, бұл математиктер және финансистер яғни келеді. Себебі бұлар да бір осы системаны жақсы түсінетін, яғни аналитиканы жақсы түсінетін, талдай алатын адамдар осы мамандықтан табыла алады. Ал сонымен үздігіміздің соңғысы және қазіргі таңда ең актуалды және әлде 5-10 жылда өте актуалды мамандық бұл ERP SAP мамандары. Бұлар кімдер? Жалпы ERP система деген не? SAP деген не? ERP система деген сөз бұл қандай да үлкен үлкен компаниялар болсын, немесе Қазақстанда болсын, не шетелде, немесе жай ғана университеттердің өзінде үлкен университет. Бұлардың ішкісінде осы бүкіл системалары, бір система жүйеге келтіретін ол ERP система болады. Бұл ERP системаның ішінде сізде түрлі-түрлі модульдер болады. Мысалы айтақ, финансист, яғни бұл ерке бухучеттер болсын, немесе студенттердің өмір сүру, яғни студенттердің документтері балы рейтинг система ол да бір болу мүмкін, немесе мысалы Қазақ Телеком болсын, немесе мынау Қазмұнайгаздарда болсын, жалпы осы өндірісте болсын, қандай өндіріс қай жерге барды, қандай заттар қай жаққа кетіп жатқан, барлығын көру үшін осы ERP система болады. Оның мамандары да өте сұранысқа ие, бірақ бұл негізінен бұндай мамандықтарға сұраныс біріншіден бұл IT мамандар болады көп жағдайда, бірақ IT емес мамандар да бар, бірақ қосымша бұл жерге негізінен сертификаттар керек. SAP-тың өзінің SAP системасында жұмыс істейтін сертификаттар болады, белгілі бір модульдері бойынша, финансты болсын, яғни қаржылық болсын, немесе өндірістік болсын, осы сертификаттар алу арқылы бірден бір миллион теңге, кемінде бір миллион теңге алатындай айлық жұмысқа орнатылуы болады. Және бұларда әрдайым сұранысқа ие болады. Қарап отқаныңыздай, бұлардың бәрі үздік 5 Қазақстан ішінде де және әлемге әйгілі. Бірақ мен негізінен бұл Қазақстан төңірегінде, яғни Қазақстанның айлығымен есептеген кезде бұл өте жоғары. Қарап отсаңыздар, басқа IT мамандықтарда неге қасынан табылмады десеңіздер, мысалы айтайық, security бойынша, мысалы cyber security мамандары да өте жоғары, бірақ бізде енді келе жатыр. Болмаса жасанды интеллект мамандары, немесе data инженерлер. Жалпы data инженерлер дегендер кімдер? Бұл деректермен жұмыс істейтін, яғни анализ емес, бұл яғни осы анализге дейінгі процестерді істейді. Қай жерге сақтау, қанша сақтау, қалай сақтау, оларға тасымалдау, оларға запрос жасау, яғни осы сияқты секілді нәрселердің бәрін дата инженерлер істейді. Және дата архитекторлер де бар, бұлардың қай жерде орналасуы. Немесе софтвер архитекторлер де бар, бұлар да өте жоғарғы айрықты, бірақ бұлармен бұл рейтингте табылмаған себебі бұл Қазақстанда енді келе жатыр. Мен қазіргі таңда 5 актуалды қазіргі таңда 5-10 жыл ішінде осы мамандықтар актуалды және 1 миллион теңгеден жоғары мамандық деп қойдым. Ал алдағы болашақта егер де сіз осы мамандықтарды емес және жаңа бір мамандықтар табамын десеңіздер, онда мына мамандықтарға қарасаңыздар болады. Бұл блокчейн технология мамандары. Бұлар кімдер? Блокчейн бізде көпшілік білетін бұл биткоиндар. Яғни криптовалюталар. Бірақ бұл жай ғана осы технологияны қолдану арқылы, яғни блокчейн технологияны қолдану арқылы осының бір ғана продуктысы бұл осы криптовалюталар. Сол сияқты биткоиндар. Егер қазіргі осы биткоин, яғни блокчейн қолданатын мамандар, бұл логистикада болсын, немесе кәдімгі тасымалда болсын, немесе ақша жіберу, немесе түрлі-түрлі жерлерде, яғни қауіпсіздікті өте жоғары қамтамасыз ету керек жерлерде қолданылады. Екінші нәрсе ол виртуалды мамандар, яғни виртуалды әлемді құрушылар. Бұл енді келе жатыр, көп жағдайда бізде ойыншылар болады, яғни геймерлер дейді, геймердің сол құрушылары. Бірақ сіз мысалы бір қазіргі таңда әлемде болсын, стартаптар болсын, осы саланы өте жақсы дамытып жатыр. Мысалы айтайық, сіз өзіңіз жаңа үйіңізді көргіңіз келсе, онда виртуалды әлемде өзіңіз суретін салу арқылы, немесе осы мынау бір бөлмені өзіңіз қалауыңызша әзірлеу үшін мебельдерді сатып алмай тұр, ол сияқты осы жерде әзірлеуге болады. Сол сияқты осы виртуалды әлем арқылы, мысалы, медицинада да қолдану мүмкін. Егер адам қорқына, мысалы, қараңғыдан қорқатын болса, немесе сөйлеуден қорқатын болса, яғни көпшіліктен, немесе қысқа жер бар ғой, бір тығыз жерден өзінің жүрегін қысып санайтын жерлерде де виртуалды әлем программерлері жақсы системалар қолданады. Олар қалай істейді? Кәдімгі осы адамды үйретеді виртуалды әлемде, сол жерде
сол жерде орналастырып, сол жерге өзінің емін еркін сезіндіріп, сол үйретіп. Үшіншісі, тағы да бір нәрсе, бұл AI мамандары, AI инженерлер. Бұл жерде де бізде енді келе жатыр, бірақ алдағы 5 жылда бұл міндетті түрде бұл өте сұранысқа ие болады. Бұған себебі қазіргі таңда деректер өте көп, және осы деректерді пайдаланатын адамның мүмкіндігі жетпейтін жасанды интеллекттер қолданатын болады. Және осы сияқты көп-көп мамандар әлі болса болады, бірақ мен тек қана осы Қазақстанда қазіргі таңда актуалды 5 мамандықты осымен не айтуға болады. Егер сіз әлі де осы жас болсаңыз, онда осы аталған мамандықтарды қарап көріңіз. Егер де сіз бұл маман, егер де сіз IT саласында болмасаңыз да, онда егер болашаққа деген көз қарасыңыз ең айқын болғыңыз келсе, онда біртіндеп өз мамандығыңызды ауыстырсаңыз да болады. Ешқашан да кеш емес. IT, қазіргі таңда IT саласы түрлі мама, түрлі бағытта қолданылады. Мейлі медицинада болса, мейлі бұл басқа бір өндірісте болсын, IT саласы барлық жерде. Сонымен егер видео ұнап жатса, лайк басып, менімен бірге болыңыз. Алда әлі түрлі-түрлі үздік бестіктер болады. Сау болыңыздар.